Ал ертең Тәжікстанда президенттік сайлау өтеді. Республика маңызды науқанға сақадай сай. Бөлімшелерге дауыс беру жәшіктері қойылып, азаматтардың тізімі жасақталды. Сайлауға 4 миллионнан астам адам қатысуға құқылы. Солардың бірі 1,5 миллиондайы Ресейде жұмыс істейді. Сондықтан Ресейдің 89 субъектісінде 24 сайлау бөлімшесі ашылады. Ал президент Эмомали Рахмоновтың жеңіске жететіндігіне ешкімнің күмәні жоқ. Онымен бірге тағы 5 үміткер бақ сынайды. Айта кетсек, бірнеше жыл бұрын Тәжікстан конституциясына өзгеріс енгізіліп, президенттің билік ету мерзімі 4 жылдан 7 жылға дейін ұзартылғаны белгілі.